Енді спорт ақпараты. Жыл басын жақсы жаңалықпен бастаған нөмірі 2-ші Олимпиада спорт мектебінің шәкірттері Қазақстан чемпионатында топ жарды. Волейболдан Өскемен қаласында аяқталған қысқы ойындар додасында бас жүлдені жеңіп алды. Тақырыпты тілші жалғастырады. Республикалық сайыста бақтары жанған сайып қырандарымыздың ішінде Әбдімүтәліп Бақытжан ерекше көзге түсті. 16 жастағы шымкенттік волейболшыны осы ойынның сергелері атай қалып отыр. Биылғы Қазақстан чемпионатында Әбдімүтәліптің ең үздік үйлестіруші номинациясын жеңіп алуы нәтижеге нәтиже үстеді. Жалпы жарыста 6 кездесу болды. 6-ауында да жеңіске жетіп, финалда Алматы қаласымен кездесті. Алматы қаласын 3-1 финалда ұтып, Шаршалаңда сынға түскен еліміздің барлық командасы да биылғы додаға мықты дайындықпен келген. 13 команданың арасынан оңтүстік қазақстандықтардың биыл тұңғыш рет бәсі артық болды. Жеңімпаз атанды. 1997 және 1998 жылы туылған ұлдар командасы ақтықсында басты қарсыластары Өскемен, Павлодар, Алматы қалаларының командаларын басымдықпен ұтты. Елімізге жаңа жылды жақсы жеңістермен қарсы алып отыр. Алдағы уақытта февраль айын, ақпан айында бұндағы өтетін үлеметтің атындағы халықаралық волейболдан жарысты соған дайындық. Сонда құда қаласа тағы да жеңіске жетеміз үмітіміз бар. Жеңімпаз волейболшыларды жақтырттырып келе жатқан облысымыздың білікті бапкері Владислав Цонның ерекше еңбегі бар мұнда. Бұл жарыста сондай-ақ Руслан Әбілдаевтың шәкірттері де шаршалаңды шаң жуытпады. 2000-ші және 2001-ші жылы туылған ерлер командасы күміс жүлдегер атанды. Асқат Мырзахметов, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.